бір күні үйіміздің жанындағы орналасқан дүкендегі сатушы жігіттің 6-7 жас шамасындағы кішкентай балақаймен сөйлесіп жатқан әңгімелердің куәгері болдым. Сатушы жігіт, сенің ақшаның осы қуыршақты сатып алуға жетпей тұрғаны өте өкінішті болып тұр. Сол кезде балақаймен жаққа бұрылып сұрады. Ағай, менің ақшам шынымен де осы қуыршақты сатып алуға жетпейтіні рас па? Мен оның ақшасын есептеп көріп, жауап бердім. Балапаным, иә, шынымен де сенің ақшаң қуыршақты сатып алуға жетпейді. Бірақ бала қолындағы қуыршақты қайта орнына қойғысы келмеді. Мен өзімнің алып жатқан заттарым үшін есептестім де, балақайдың қасына келіп, одан бұл қуыршақты кімге алғысы келетінін қызықып сұрадым. Бұл менің қарындасыма, ол қуыршақпен ойнағанды өте жақсы көретін еді. Оның осындай қуыршағы болғанын қалаймын. Қуыршақты анама беріп жіберейін деп едім. Өйткені жақында анам қарындасымның қасына барайын деп жатыр. Менің қарындасым Құдайдың алдына кетті. Әкем маған солай айтты. Ол тағы жақын арада анамның да Құдайдың алдына кететінін айтты. Сол себепті мен осы қуыршақты анам арқылы қарындасыма беріп жібермекшімін. Сол сәтте менің жүрек соғысым тоқтап қалғандай болды. Өзінің бал-бұл жанған қуанышты, бақытты сәттегі түскен суретін көрсетті. Мен анамның осы суретті өзімен алып кетуін қалаймын. Сонда мені қарындасым ұмытып кетпейді. Мен анамды өте жақсы көремін. Ол мені тастап кетуін қаламаймын. Бірақ әкемнің айтуына қарағанда, анам қарындасымның жанына бармаса болмайтын екен. Егер сенің ақшаң осы қуыршақты сатып алуға жетеді деп ойласаң, бәлкім оны қайтадан есептеп көрейік дедім. Иә, менің ақшам жетуі керек еді деп қолындағы бар ақшасын көрсетті. Сонда мен балақайға көрсетпей, жай ғана өзімнен ақша алып, байқатпай оның ақшасына қосып қойдым. Және біз қайтадан санап шықтық. Енді ақша көлемі қуыршақты сатып алуға жетіп, одан да тағы артылып қалғандай болды. Балақай қуанып қалды. Сосын маған қарап, мен кеше жатар алдында Құдайдан маған ақша беруін өтініш жасаған едім. Сол ақшаға қарындасыма қуыршақ алатынымды айтып едім. Құдай менің сөзімді естіпті. Мен тағы ақ раушан гүлдерді де сатып алуға аз ғана ақша болғанын қалап едім. Өйткені менің анам ақ раушан гүлдерді өте жақсы көреді. Бірақ бұл жайлы Құдайдан сұрамаған едім. Дегенмен ол бәрібір менің ойымды сезіпті. Жергілікті газеттердің бірінде 1-2 күн бұрын бір хабарды оқығаным есіме түсті. Ол хабарда мас күйінде жүк автокөлігін басқарып келе жатқан жүргізуші бір әйел мен қызын соғып кеткені жайында жазылған болатын. Қатты соққыдан қыз сол жерде өмірден өткені, анасы өте ауыр халде ауруханаға жеткізілген екен. Дәрігер әйелдің өмір сүруіне ешқандай мүмкіндік жоқ екендігін айтып, жасанды аппараттың да көмегі болмай тұрғандықтан алып тастауына тура келетін жақындарына айтқан екен. Сонда қарындасына қуыршақ сатып алмақшы болған бала сол отбасының перзенті болғаны ма? Арада 2 күн өткенде сол газеттен әйелдің қайтыс болғаны туралы хабар басылды. Мен көз жасымды тия алмадым. Мен олардың бейітіне қарай бардым. Әйел қабірінің үстінде маған таныс болған сол қуыршақ тұрар еді. Ал моланың басқа жағында төселген ақ раушан гүлдерге көзім түсті. Көзімнен жас шықпай қалғанша еріксіз жыладым. Мен осы оқиғадан кейін өзімнің өмірге деген көзқарасым түбегейлі өзгеріске түсті. Мен өмір бойы сол балақайдың анасы мен қарындасына деген махаббатын ұмыта алмасам керек.